Жалғасатын боламыз. Мен Майбахта отырмын, достар. Мен видеодан тыс мынандай Майбах сатып алған болатынмын деп алдамай ақ қоя салайын, достар. Бұл менің Майбахым емес, бұл бір баланың Майбахы екен, достар. Бүгін біз не сатып аламыз, достар? Бүгін машина сатып аламыз, достар. Өзіңіз менюдан көрген болсаңыздар, кеше мына машинамен дұрыстаған болатынмын, достар. Мына машинаны чуть дұрыстан, а бізге жұлдыз керек еді. Мына машинаның түнегін басқаша қылдым, достар. Шли жасыл болып кетті. Одан соң 50 теңгеге басқа жасылды сатып алып, осындай жап жасыл қылып қойдым, достар. Короче, видеоға лайктарыңызды басып отырыңыздар. Бүгінгі видеода біз не сатып аламыз, менюда көрген болсаңыздар. А, достар, мен менюда көрсетпеймін, өйткені бүгінгі видео өзім де білмеймін не болатынын, достар. Қазір күте тұрыңыздар. Мына жерде бізге қоңырау соғып жатыр, достар, қоңырау соғып жатыр, соған барайық. Қазір күте тұрыңыздар. Тез қоңырау соғып жатқан адамға бару керек бізге. Мына жұлдыз кейін апара береміз. Давайте қоңырау соғып тұрған адамға барайық, достар. Давайте лайктарыңызды басып отырыңыздар. Оппана деп былай бұрылайық. Тез, тез ана адамға бару керек бізге, ана адамға бару керек. Оп, айбай, қадалып қалды, қадалып қалды, қадалып қалды. Қадалмашы, қадалмашы. Давай, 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 бұрылып кетеміз. Уи, достар, сіздер білмеген болсаңыз, мына жақта сондай төте жол бар мына жерде. А, достар, кеше мен осы, короче, осы қаланың мэрін апардым ғой, прикиньте, достар. Осы қала мэрін апардым мен анау Роллс Ройспен. 9,1 ғой рейтинг, мә, достар. Жүне кетіп 9,2 қылып алғаным жақсы болыпты, достар. 9,1 апарғансың ғой осы қаланың мэрі. Достар, мен түсірмекші болдым, бірақ мынау адвокат қой, мә. Түсірмекші болдым, достар, бірақ видео қосуға үлгермедім, өйткені анау мерді көңіл күй түсіп кете ме деп, анау мынау дегендей, көңіл күй түсіп кетсе, ақша аз береді дегендей, достар. Жақын жерге берді, жақын жерге берсе, 7000 берді, достар. Мэр деген бай ғой енді, достар. Мынау 1 минут 23 секунд берді. Давайте біз қазір, мә, бот, мал, бот қой, ішек, достар, мал, боттар. Кеттік, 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 кеттік. Давайте газды басайық. 80-мен бара жатқансың ғой. Давайте мына жаққа, ойбай, екінші қалаға барады. Ей, адвокат, ақшаны көп бер, әйтпесе мен соям. Достар, қараңыздар, тағы да біздің Ламборгиниміздің артынан от шығады. Мә, 7,2 қойғансың ғой, 7,7,0, 7,2 қойғансың ғой, мәссаған. Давайте енді осы жақтан опана деп бұрылайық. Әдемілеп бұрыласың, одан соң мына жаққа қарай тағы да бұрыласың. Мә, 1 минут деген аз ба деп ойлап қалдым ғой мен. Сөйтсем, жаман ұзақ жіберген ғой, достар. 1 минут көп па деп ойлап едім мен. Мә, мынау, айбай, не болып кетті? Шыны ма, достар? Мынау өзінен өзі бұрылып кетті енді. Мына деген ашып дегендей, оппана, мына жаққа бұрылайық. Мә, мынау заправкада істеткен. Давайте мы здесь дейді. Оппана деп қойып берейік. Уа, хорош, хорош, адвокат, молодчина. Давайте, достар, енді біз по идее гаражымызға барамыз. Гаражда біз машина аламыз, достар. Гаражда машина аламыз, оны сіздер білмейсіздер. Бізде 300 000 бар, біздің машинамыз арзан, достар. Мен болды, мен анау зат алдым, аты не еді, Роллс Ройсты алдым. Одан соң ше анау қымбат машиналар, анау мынау дегендей, осындай мықты мықты машиналар алайын деп жатырмын, достар. Спортивный, анау мынау, тауға дегендей, сондай машиналар алайын деп жатырмын. Міне, о, дәл қасымнан дәл менікі сияқты машина өтіп кеткенін айтамын, достар. Мынандай Ламборгини көп адам айдап жүр, соның үшін мен де айдайын дедім. Қараңыздар, алды вид. Былай көрсетейін бе, достар? Былай и не, өзден өзі бұрылып кетті. Былай көрсетейін ба? Айбай, болмайды екен, достар, олай. Зачем? Мына трамплиннен секірейік. Давай, давай, тура, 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 тура. Ойбай, онша ұшпайды, достар. Үш нөмірде әдемі ұшады, білесіздер ма? 3,9, 3,9-ды алып кетеміз. Бизнес, бизнес айттым, бизнес, достар. Бизнесмендер да кетесің ғой, менсінбейсіңдер ғой. Давай, кеттік. Қайда бизнесмен? Давай газ басайық. Мына солдаттар тұр мына жақта. Миллион клиент қой, миллион. Ай, достар, менің че то дұрыс бұрылмай жатыр рулім. Телефонда болғаннан соң онша бұрылмай жатыр, достар. Оппана, мәссаған, айбай, қадалып қалдық, қадалып. Давай, бизнесмен, көңіл күйің түспесін сенің, мал. Мына жаққа бұрылайық, бұрылайық. Давайте осылай жүрейік, осылай жүрейік. Газ баса берейік, достар, баса берейік. Давай, жүрсе. Оппана, ой, еба, әдемі, әдемі, әдемі. Ой, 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 дейді бизнесмен. Музыка айтып кетті ғой. Осторожно, пожалуйста, бізге. Давай, давай, давай. Это место, это место, достар, давайте, давайте. Қойып. Достар, бүгін комментарийға жазып кетіңіздер, қандай машина аламын. Давайте гаражға кірейік. Бізде 300 бар ғой, достар, мен әлі ойлаған да жоқпын. Ей, жындысың ба? Жынды ма? Түсіп кеткен қалай кетті? Ей! Достар, давайте лайктарыңызды басып отырыңыздар. Бізде баг болып қалып, қуып кетті, достар. Достар, біз гаражға кірдік. Гаражға кіргеннен соң 380-ге бір машина. Оны әлбетте алмаймыз біз, достар, алмаймыз. Біз қазір, мен қазір табақ, табақ, табақ. Біз қайсысын алдық? Мә, 7-8 деген мынау бар екен ғой. Мә, достар, осыны ала керек еді. 950-ге қарасаңыздаршы, менде жасыл болып тұр. Мә, келесі жылдары соны алатын сияқтымыз, достар. Мә, алмағанымды айтамын да. 7-5 мына қандай? Ай, бұл аттың күшін қарасаңызшы. 1972, мә. Жаман көп қой, достар. Қазір достар, мына қандай? Мына да сол. Қазір мен тауып алайын, тауып алайын, что-то таппай жатырмын. Мына жақта емес, мына жақта емес, мына жақта тоже емес. Қайда, ей, қайда? Ту, таппай кеттім. Достар, сізге қандай машиналар ұнайды, комментарий жазып кетіңіздер. Мерседес алайын ба, достар? Мерседесқа менің ақшам смело жетеді, смело жетеді, достар. Смело жетеді. Давайте мыналарды көріп қайта берейік. 349 мың. А, мына кеше көрдік қой, достар, біз кеше көріп тастадық ғой. Кеттік, паске түсейік, паске түсейік, паске түсейік. Пасте машиналарды көрейік. Бір нормальный машина шықпай жатыр, достар. Мына қандай? А, мына сатып алдық, біз сатып алғанбыз. Бұл бар бізде. Ол деген бар ғой, мына Бугати. Достар, Бугати деген, ол деген қанша, қарасаңыздаршы, 2 миллион тұрады ол. Анау клуб жақта, достар, оның магазин жақта, мал жақта, короче. Мына 450, прикиньте, мына 450. Роллс Ройстың бір түрі ма сондай. Мына Майбақта отырдық қой, достар, бағана біз Майбақта отырдық. Майбақ, Майбақ. Мына мынаны қалай сатып алады, достар, мен білмеймін. Лимузин ғой, лимузин. Лимузин. Қазір, достар, мен сол машинаны тауып алайын, видеоны қосамын, өйткені мен таппай кеттім. Достар, мына машинаны аламыз. Қалай ойлайсыздар? Рейтинг 8,0, аттың күші 642, достар. Білмеймін, қазір күте тұрыңыздар, мен дәл сол машинаны таппай қалғаным қалай кетті? Кеше көз алдымда тұрды. Қайдасың, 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 қайдасың? Мынаны алып қойғанбыз біз, дәл осы машина. Дәл осы бізде бар ғой, 730 аттың күші бар, достар, 730 аттың күші бар. Мынау онша аз, бұл 349 тағы да, достар. А, міне, мынаны аламыз ба, достар? 120-ға гелик аламыз ба, достар? Гелик, че там, қалай ойлайсыздар, достар, геликті қалай ойлайсыздар? Гелик алайық па, әлде мынау ма? Дәл мерс па, не мынау? Осыны аламыз ба, достар? Ал гелик сияқты алты. Қалай ойлайсыздар? 6,1 рейтингі, 701-дің, 701 аттың күші бар, 416 аттың күші бар, 701 аттың күші бар. Мә, мынаның дөңгелегі көп болғаннан соң сондай сияқты, достар. Бірақ біз нені аламыз? Геликті аламыз, достар, әлбетте, гелик. Қараңыздар, әдемі қап қара цветке боясаң ше болады, достар. Осы геликті аламыз ба? Давайте осы геликті алайық. Алдым мен, достар, гелик алдым да. Келесі бөлімде тағы да машина алатын боламыз. Геликті алдық енді, давайте осыны безендірейік. Давайте безендірейік. Основной цвет дейміз. Основной цвет қандай? Әлбетте, өздеріңіз біліп тұрсыздар. Ойбай, мынау онша емес. А, күте тұрыңыздар. Бірінші цвет спойлер. Бізде қайсы спойлер жоқ? Цвет колеса, цвет колеса қап қара болады. Мен өзі гелик алдым ба? Геликке ұқсамайды ғой. Гелик па? Мә, мен түсінбей кеттім ғой, гелик па, гелик емес па? Тупой, не алып қойдым мен? Аппақ цвет қоямын ба, достар? Аппақ, жан жағы сап сары, алтын сияқты, достар, алтын сияқты, алтын сияқты. Қараңыздар, әлде былай аппақ қыла салайын ба? Қараңыздар, аппақ цветті, білмеймін, жақсы сияқты. Қараңыздар, аппақ цвет или былай қылсаң, типа алтын сияқты болып тұрады. Қараңыздар, әйтеуір осы мен гелик алдым ба, білмеймін. Свет, ойбай, бұл сары қылдық қой біз. Свет спойлер, спойлер қоямыз, әлбетте. Спойлер бізде, өздеріңіз білесіздер қандай спойлер қоятынымызды. Бүйтеміз, ауыстырамыз, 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 ауыстырамыз. Міне, Penguin Pro деген спойлер қоямыз біз, өйткені ол бізге не береді? О, достар, бізде мынандай бар. Достар, бізде мынандай бар. Мен мынаны түсіріп алған едім, достар. Мен осыны түсіріп алып едім, достар, осыны түсіріп алып едім. Мынау емес, мынау емес. 7-2. 7-2 болды. 7-2. 7-2 қыламыз ба, әлде, достар, мынаны қойып жүреміз бе өзіміздің геликке? Че там, қалай ойлайсыздар, достар? Комментарий жазып кетіңіздер. Давайте мынаны қоя берейік қазір ше. Одан соң свет спойлер қоямыз біз. Свет спойлер қандай болады? Ақ па? Иә, ақ әдемі көрінетін сияқты менің ойымша. Мына сары да че то онша үйлеспей тұр. Давайте ақ или серый қыламыз. Давайте серый қыламыз, серый. Давайте, достар, біздің уже мынау неміз дайын. Опана, біз қолымызда жұлдыз ұстап жүрміз, жұлдыздай жанайық деп па. Давайте мынаны алайық, строить басайық. Енді біз, по идее, мынадан кейін, білмеймін, достар, нешінші орында ол гелик. Дәл мынадан кейін ғой, прикиньте, достар. Мынау біздің Ламборгинидан кейін ғой гелик деген. Не деген асыл гелик, жаным, сол жаным гелигім. Көбеймейсің ба? Давайте енді гелик. Геликтен кейін қандай? Давайте одан соң мынау өзіміздің голубой машинамыз. Одан соң мынаның орнында бізде Поршень ғой, Поршень, достар, Поршень. Поршты қоямыз мынаның орнына. Ал біз өзіміздің мынау машинамыздың орнына мынаны қоямыз, гоночный машинамызды қоямыз. Одан соң мынаның орнына біз мынау Порш, ойбай, қандай, ең соңғы біздің БМВ-мізді қоямыз. Достар, тоқтап кетсеңіздер болады. Біздің гаражымыз толды, қараңыздар, әп әдемі гараж толды машиналарға. Тағы да біз басқа гаражға барсақ болады. Қараңыздар, мына «выбирайте» дегенді басамыз. И, короче, біз мына гаражымызға да келе аламыз. Осы гаражға да, достар, біз неше түрлі машиналарымызды қоя аламыз. Давайте қояйық осы жерге. Давайте алдыңғы қатарға, давайте бір мықты машиналар қояйық, спортивный сияқты. Давайте, әлбетте, бірінші қатарға біз қайсысын қоямыз? Машинаны қоямыз. Ей, қойылды ма? Мынаны қоямыз, Феррариді қоямыз. Екіншісіне қандай машина, достар? Екіншісіне біз Поршты қоямыз. Достар, неге сен былай қойып жатырсың десеңіз, мен ең ортасына Ламбоны қойғым келіп жатыр. Мінекей, қараңыздар, қандай үйлесіп тұрады. Одан соң тағы да қандай? Геликті артына қоямын деп жатырмын. Мынаны қоямыз. Одан соң бізге, а, жоқ, мынаның орнына мынаны қоямыз, иә. Одан соң мына жерге біз қайсысын қоямыз? Мына жерден соң, қараңыздар, мынаны қойдық. И бізде тағы да қандай? Әлбетте, өзіміздің БМВ. Достар, қараңыздар, алдына спортивный қойдық. Енді арт жағына дәу машина қоямыз. Дәу дегенде оншалықты дәу емес. Достар, біз қай машиналарды қойдық? Давайте мына, жоқ, ортасына гелик қойғым келіп тұр. Мен ортасына гелик қойғым келіп тұр, ортасына гелик қойғым келіп тұр. Давайте ең шетіне мына. Ойбай, не істеп кеттік? Ей, не болып кетті? Ой, бұл құртып қойдық, достар, құртып қойдық. Мына жерге қайтадан өзіміздің Ферраримізді қойып жіберейік. Күте тұрыңыздар. Опана, Ферраримізді қойдық. Қайтадан мына жерде алайық та, дәу машинамызды қояйық өзіміздің. Қайда? Қашып кетейік, қашып кетейік, қашып кетейік. О, хорош, қашып үлгердік, достар, қашып үлгердік. Одан соң, достар, мына жерде бізде қандай машина жоғалып кетті? А, бізде ана спортивный машина қайда? Біздің спортивный машинамыз, спортивный машинамыз ең соңында тұрған сияқты. Иә, ең соңында тұр екен, достар. Мен ортасына, ортасы жоқ екен ғой. Сонда мына жерге мен геликті қоямын, мына жерге мен геликті қоямын. Мінекей, қараңыз, аппақ болып гелик тұр ортасында. Мына жерге мен не қояды деп ойлайсыздар? Әлбетте, 9-2 деген мынау машинамды қойып жіберемін. Ал одан соң мен мына жерге не қояды деп ойлайсыздар? Өзім де білмеймін, достар. Қай машинаны қоймадым? Қай машинаны қоймадым? Мына машинаны қоймадым. Болды, осы машинаның басқа жоқ. Короче, осыны қоя салайық. Бәрі мына, опа, мына алдында Онша қымбат емес машиналар тұр. Арт жағында есе богатый машиналар тұр. Анау, анау машинадан басқа, достар, барлығы богатый. Мына коробкалар маған керек емес, пусто болды. Коробкалар керек емес маған. Болды, достар, қараңыздар, мына гараж толы, короче, әдемі қылып ғой, достар. Бүгінгі серияда біз гелик алдық. Одан алдыңғы серияда не алдық? Әлбетте, Ламборгиниді алдық. Қараңыздар, мықты, мықты, достар. Кеше өзіміздің анау гаражымызға барайық енді. Выбирайте, выбирать басамыз. Мына гаражда машиналар тұрады ғой, прикиньте, достар. Мә, вот это прикол! Екіге бөліп тастағансың ғой машиналарды. Короче, давайте осы жақта фотоға түсейік. Фотоға депті, достар. Давайте фотоға түсейік. Түсіріңдер, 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 достар, түсіріңдер, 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 достар. Бүгінгі видеоның темасын «Гаражын толтырдым» деп қояйын ба, білмеймін, достар. Былай түссең, вообще кайфово кетейін деп тұр. Қараңыздар, бүйтіп түссең, қараңыздар. О, еба, давайте түсіріп алайық өзімді. Өзім красавчикпін деп пе? Қараңыздар, давайте, артымда Ламбо, анау мынау Порш дегендей. Достар, видеоға түсіріп алыңыздар анау мынау. Мен геликте біраз айналып келейін деп шештім. Геликте біраз жүртпегендей. Давайте геликке отырайық. Ей, отырсай. Ебой, қараңыздар, скорость 20-ға барды. Мә, мықты жүрді, мықты жүріп қоямын. 50-ге барды, достар. Бірақ жай жүретін сияқты менің ойымша. Таулы жолдарға арналған, достар, таулы жолға арналған. Достар, қараңыздар, фук, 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 фук деп жүресің ғой, короче. Опа, менсінбейсің ғой ешкімді. Любой машина бар ғой, достар, просто кайф қой мынау. Жүресің де, аударыласың, аудан түсе саласың да, болды, керек емес дейсің да, аударыласың өзіңді керек емес деп. Оппана деп тұрып кетесің. Ей, тұрсай. Оппана деп тұрып кетесің, керек емес деп. Алғандар алсын деп кете бересің ғой, кете бересің ғой, достар. Ақша деген жетеді ғой, короче. Мына пинкор дегенді аламыз одан соң, достар. Окей. Ой, ей, жыныма. Ой, оппана, уху, батутқа секіріп алғансың, короче. А че, мен кім деп ойладыңдар? Мен секіргішпін, достар. Қазір мен не істейді деп ойлайсыздар? Әлбетте, мынау работнигімді. 50 000, 50 000, 50 000-ға сонда мен оны не істермін? Мә, неткен ақша сұрайды, айтпай. Бірақ, достар, бізге ақша көп түсіп тұратын болады. Қалғандар қанша береді? Че там, көрейік. Мынау қанша? 3000 болады, балам. Сен қанша? Навикті көбейтейік 900-ға. Өзіміздің навикті көбейтейік. Ойбай, не, навикті көбейтейінші. Навикті көбейтіп жатырмын, достар. Телепорт қылайық өзіміздің үйімізге деп па. Міне, үйіміз. Онша не істеп жатқан жоқпын мен, достар. 100 қанша керек еді осыған? Давайте, достар. О, 177. Мә, кеттік. 39 700. Мә, осының өзі 39 000. Қан, көрейік, достар. Бүгінгі бөлімде машина сатып алдық, барлық работниктарым дұрыстадым, одан соң үйімде заттар қылдым, гаражын толтырдым. Неше зат қылып тастадық, достар, неше зат жасап тастадым мен бүгінгі видеода. Е, кірсем, мал кірді. Ой, е, бізде енді екі работник. Хорош, бізде енді екі работник. Екі есе тез істейді деген сөз ғой. Мә, екі работник. Әлде осыдан алдыңғы бөлімде болды ма, білмеймін, достар. А, кірсе, кір, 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 кір. Өз үйіңе кіре алмай тұрсың, мал екенсің. Мына бөлме пустой, жүгіріп жүресің. Болды, достар, короче, бүгінгі бөлімді аяқтайтын сияқтымыз. Тоқтаңыздар, достар, бұлай мен жай аяқтай салмаймын. Бүгінгі бөлімді мен қалай аяқтаймын, қазір күте тұрыңыздар. Reset, reset. Мен бұлай жайдан жай аяқтамаймын бұл бөлімді. Бұл бөлімді әдемі аяқтау керек, достар. Бұл бөлімді дұрыстап аяқтау керек. Кетіп аяқтаймыз, достар. О, айналатын, достар, айналып тұратын. Қалай ойлайсыздар, неше миллион ақша түседі бізге? Неше миллион ақша түседі? Давайте көрейік. Давай, давай, айнал, айнал. 50 түсші, 50 түсші маған. Машина түсші, Мерседес түсші, гелик түсші, ақша түсші. Деньги, деньги, деньги. О, о, 50, 50, 50, 50, 500 емес, жоқ, 50-ге тоқтасай. До свидания. Достар, қараңыздар, мына адамда мен сияқты машина түсіріп алыпты. Дәл менікі сияқты машина түсіріп алған. Қараңыз, мә. Енді только мен емес, достар, только мен емес. Қараңыздар, адамдар Порш, мынандай машиналар дұрыстап жүр, достар. Бүгінгі видеоны аяқтайтын сияқтымын. Күтесіңіздер, гелигім қайда менің? Давайте осылай аяқтан қараңыздар. Дұрыстап тұрып алайық, дұрыстап тұрып алайық. Мінекей, достар, достар, бүгінгі серия ұнаған болса, лайктарыңызды аямай басып кетіңіздер. Достар, бүгін тағы да осындай сериялар күтетін болсаңыздар, давайте 1000 лайк жинап тастайық, достар. Давайте келесі серияларда тағы да мықты заттар алатын боламын, машиналар дегендей. Достар, бүгінгі видео ұнаған болса, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Давайте, достар.